Еліміздің дарынды екі бірдей суретшісі Парижде жұмыс істеуге мүмкіндік алды. Екі ай бойы жерлестеріміз көпшілікке үздік туындыларын ұсынып, бейнелі өнердің жаңа бағыттарымен таныспақ. Мұндай шаралар тәжірибе алмасып, ой бөлісу үшін өте қажет, дейді өнер майталмандары. Бұл бойжеткен үшін тылсым дүниенің барлық мән мағынасы адамдардың жан дүниесін түсініп, оны қағаз бетіне бейнелеу. Ада әрбір туындының қырсырын ашатын ой қиялдарын алдағы уақытта үлкен кітап қылып шығарып, оқырмандармен бөліспек жоспары бар. Мұндай кездесулер суретшілер қауым үшін өте маңызды. Өнер адамы керемет туындыны жасау жолында күйбең тіршіліктен демалу керек. Францияда бізге осындай мүмкіндік бұйырды. Ал мына таза қағаз бетіне алғашқы кескіндер салынып, қанық түсті бояу қолданылады. Бір қызығы, одан кейін суретші қағаз үстінде аяқпен жүріп, заманауи әдістің қыр-сырымен таныстырады. Парижде осы арт-резиденция өткізіп жатқан адамдарға үлкен рахмет айтам. Өте қажетті нәрсе менің еңбегіме, менің өнеріме, менің өсуіме, өнерімнің алға жылуға. Ici donc nous accueillons des artistes depuis maintenant près de 4 ans. Біз суретшілер жиынын 4-ші рет өткізіп жатырмыз. Осы уақытқа дейін Оңтүстік Корея, Қытай, Канада және өзге елдерден көптеген талантты адамдар келді. Алдағы уақытта сіздердің елдеріңізбен мәдени байланыс нығая түседі деп ойлаймын. Жерлестеріміз елге оралғаннан кейін Францияда жиған терген білімдерін әріптестерімен бөліспек. Олардың айтуынша, екі айға ұласқан шара мәдени ынтымақтастықты дамытып қана қоймай, заманауи әдістерді үйренуге жол ашты. Айнұр Ақылбайқызы, Елена Минкевич, Николай Филиоль, Франция, 24 кезет.